армысыз қымбатты көрермен, тікелей эфирде сәті түскен сұхбат хабары студияда мен Әсел Бақбергенқызы. Бүгінгі хабарымыздың қонағымен де таныс болыңыздар. Астана IT университетінің оқу және тәрбие жұмысы жөніндегі проректоры, философия ғылымдарының докторы Құмалақов Болатжан Әрменұлы. Қош келдіңіз, Болатжан мырза. Бүгінгі хабарымыздың тақырыбы осы IT мамандығының, IT саласының еліміздегі маңыздылығы туралы болмақ. Олай болса, алғашқы сауалымыз дәл осы мамандықтың біздің болашағымызбен қалай байланыстырамыз? Жалпы бұл саланың маңыздылығы қандай? Енді IT саласының маңыздылығы осы коронавирус кезінде айқын болды. Халықтың бәрі үйде отырғаннан кейін ана суынан бастап өзінің билетіне дейін қазіргі таңда сөйлескеніне дейін бәрі онлайн болып кетті, оны жасыратын жоқ. Компаниялардың бәрі 20-21 жылы коронавирустан шыққаннан кейін енді офлайн кездескісі келмейді. Zoom-мен хабарласайық дейді, Teams-пен хабарласайық дейді. Жалпы онлайн Google Meet-пен отырып, бәрін шешіп, бір жерге жиналмай, әркім өзінің айналысып жүрген жерінде, тұратын жерінде керек болса, компаниялар басқа қалалардан маманды іздеп, оны бұрын деген өзінің қаласында пәтер жалдап, оның билетін төлеп, жанұясына жағдай жасап әкелетін. Қазір ондай проблема жоқ. Өзінің орналасқан жерінде тек қана интернетке қосылып жұмысын жасай береді. Әсіресе SMM, маркетинг мамандары, бағдарламалаушылар бар, IT специалистер бәрі осындай сервистерін онлайн көрсетуде. Сол себепті ары қарайда ол біздің өмірімізге ене береді деп сенеміз, және оның енді айқын екеніне ешқандай күмән жоқ. Біздің өміріміз жалпы ақпарат құралдарымен, әлеуметтік желімен, жалпы интернет әлемімен тығыз байланысты. Біз күнделікті бірнеше рет, бірнеше мәрте тұтынамыз. Жалпы IT саласының даму қарқыны және біздің цифрлық сауаттылығымыздың деңгейі қандай дәрежеде бүгінгі таңда? Енді жалпы бір деңгей жоқ деп айтсам, қателеспейтін шығармын. Неге десеңіздер, бәріміз білеміз, жастардың арасында қазіргі таңда жастар тек қана телефон пайдалану сауаттылық жағынан ғана емес. Мысалы, жақын арада OpenAI деген компания, ChatGPT деген бағдарламасы шықты ғой. Ол жасанды интеллект. Біз региондарды аралап жүрміз, даже өңірдегі, мысалы, Орал қаласындағы Нишқа барып, балалармен сөйлескен кезде ана ағылшынша шығармаларыңды қалай жазасыңдар деген кезде ChatGPT жазып береді ғой дейді. Сонда біздің 16-17-15 жасар балаларымыз өздері шығарма жазбайды. Сол жасанды интеллекттің көмегімен соны шығарады дағы, оның артынан бір жөндейтін жерлері бар болса, сөздерін түзеп алып тапсырады екен. Бір жағынан, екінші жағынан педагогиканың өзі өзгеріп жатыр. Осыдан 2-3 апта бұрын Алматыда орналасқан Қазақ ұлттық педагогика университетінде осы жасанды интеллекті балаларды оқыту үшін қалай пайдалануға болады, әр мұғалімге қалай жеткіземіз, қалай үйретеміз деген үлкен конференция өтті. Соған бірталай маман қатысты. Қазіргі таңда педагогиканың өзі жаңа деңгейге шығуда. Неге десеңіздер, бұрын деген ана элемент таблицасын білу керек, оны былай қолдану керек деген ақпараттың бәрі керек емес секілді. Неге десеңіздер, оны жасанды интеллект өзі теріп береді, орнатып береді, санап береді. Адамның ең негізгі рөлі бүгінгі күні соны басқару болып шығады. Неге десеңіздер, жасанды интеллект бүгінге дейін оны өз-өзін басқара алмайды. Ол қарапайым құрал, балға секілді. Балға өз-өзін енді басқармайды, жасанды интеллект басқарады. Но былай жалпы айтқан кезде оны адам баласы қалай қолдануды ойлап таппаса, ол өз-өзін қолдана алмайды. Сол себепті құралды қарапайым үйрену керек. Жас үлкендеу азаматтарымыз енді қиналса да өмір бір текте емес, өзгере береді ары қарай. Но ол нәрсе бұрынғы заманда, мысалы, телевизор мен газет секілді ғой. Сонда кісілер, ой, телевизор қарамаңдар, газет оқу керек, оқу мәдениеті қалыптасты дегенмен, қазір халықтың бәрі көбінесе телевизор көрген енді. Осы жақында, осыдан 2 жыл бұрын
бәрі YouTube-қа ауысты. Неге десеңіздер, сериалдың бәрі YouTube-та, жаңалықтың бәрі YouTube-та. Даже Қазақстан телеарнасы осындай тікелей бағдарламада, тікелей эфирде шықса да, артынан YouTube-қа салмай ма? Кез келген ақпаратты YouTube-тан табуға болады, мысалы үшін. Бәрі өзгеруде. Жалпы сауаттылық жағынан Қазақстан енді алдыңғы қатарының мемлекеттерінің арасында. Цифрлық технологиялардың дамуы бұл әрине жақсы. Бұл біздің өмірімізді жеңілдетеді, иә, өте қолайлы. Әркез біздің жанымыздан табылады. Кез келген нәрсені басқарғымыз келсе, кез келген мәселені шешкіміз келсе, дей тұрғанмен бұл адамның менталды тұрғыда, жалпы физикалық тұрғыда ойлануына кері әсерін тигізіп жатқан жоқ па? Мәселен, біз әлеуметтік желіде, WhatsApp желісі арқылы хабарлама жазғанның өзінде қысқа сөздермен ғана, иә, біздің тіпті мынау лексиконымыздағы сөздердің ауқымы да бір кішірейіп бара жатқан сияқты. Дәл осы цифрлық технологиялардың даму нәтижесінде біз ұзақ ақпараттарды оқуға ерінеміз. Мысалы, сондай бір нюанстар бар. Бұл бізге кері әсер тигізіп жатқан жоқ па? Енді сол жағынан қарайтын болсаңыздар, тигізіп жатқан секілді. Бірақ та қазір өмір деген басқаша. Мысалы, осыдан 20 жыл бұрын бір процесті орындау 3-4-5 күн уақыт алатын болса, қазір ол секундтаған уақыт. Бәлкім біз кітап оқып, мысалы, 2 апта кітап оқудың орнына 5 секундта 4 сөз оқыған дұрыс та шығар. Неге десеңіздер, ол заманауи ақпаратты бір-бірімізге жеткізудің жолы ғой. Және ол заманға сай болу керек. Егер біз кредитті 3 секундта алатын болсақ, неге 20 минут сөйлеуіміз керек деген сұрақ туындайды да. Ал жаңағы өзіңіз айтып өткен жасанды интеллект мәселесі, жаңа балалар шығарма жазған кезде, мысалға бір құрылғы арқылы жазылып алса, тіпті олардың мынау шығармашылық дағдыларда бір жетілмей қалмай ма деген мәселе ғой бұл жерде. Ойлану мәселесі, мысалға қиялдау деген сияқты, қиялға ерік беру деген нәрсе. Ондай сұрақ көтеріліп жатыр. Оны сіз ғана емес, жүздеген маман талқылап бір-бірімен ұрсып қалғандар да бар арасында. Дегенмен ол әр адамның өзінің көзқарасына байланысты. Неге десеңіздер, бір жағынан қарасаң, біздің қалыптасқан классикалық жүйеде, кітап оқу арқылы, өзіңді сөйлегенде мәнерлеп, сөйлеп, ойыңды жеткізіп, сана сезіміңді жетілдіру енді біздің жолымыз еді. Ал енді digital world дейді ғой. Әлем деген күрт өзгерді. Процестердің бәрі өте тез жүріп кетті. Ол қиялдаудың өзі басқаша деңгейге өтті ғой былайша қарағанда. Қазір деген digital artist дейді, біздің, мен мысал келтіретін болса, өзіміздің университетіміз Әзірбайжан Мамбетов атындағы театрдың қасында орналасқан Астанада. Сол театр енді бізге келіп, өзіміздің ішімізде сондай театральный кружогымыз бар, студенттер қатысатын, олар сахнаға шығады, сол кісілер бізге келеді, үйретеді соның бәрін студенттерге. IT вуз болғанменен сондай неміз бар, өзіміздің медиа технологиялар арасында, технологтар арасында сондай бағытымыз бар. Неге десеңіз, immersive theater дейді. Америкада, Англияда ол тамашалауға келген кісілер тек қана қарап қана қоймай, осы постановканың бір бөлігі болып кетеді. Қалай десеңіздер, өздерінің қалталарында смартфондары бар, планшеттері бар, солардың көмегімен, технологияның көмегімен олар дәл постановка жүріп жатқан кезде соның трансляциясын қосып, экран-экранмен бір-бірінен алмасып, мүлдем басқаша атмосфера құрастырады. Ол immersive деген, яғни театрдың ішінде актердан бастап, қызметкерге дейін, тамашалаушы халыққа дейін бәрі кірісіп кетіп, бір постановканың бірдей элементі болып кетеді. Маңызды элементі болып кетеді. Осындай технологияларды енді біз Қазақстанда да енгізіп атырмыз, сол таза IT-дің көмегімен. Сонда ол жалпы, ал театр деген шығармашылық нәрсе емес пе? Қалыптасқан театрды, конечно, көрермен деген келеді, тамашалайды, ләззат алады. Но көрерменнің сол постановканың бір бөлігі болып кеткенде ләззат емес пе? Түсінікті, енді бұл шығармашылық дағдыларды да жетілдіруге, иә, бір креативті түрде ақпаратты беруге, ақпарат цифрлық технологиялар өте жақсы көмектеседі.
ол тіпті қазір білім беру жүйесінде де кез келген өміріміздің кез келген саласында әдемі көрініс тауып жатыр және жақсы қарқында дамып жатыр. Дей тұрғанмен қазір интернет алаяқтықтың да бар екені мәлім. Және де көптеген адамдар осы интернет алаяқтардың тұзағына түсіп қалып жатады, сан соғып бірнеше ақшаларынан айырылып қалып жатады, немесе өзіне қажетті маңызды ақпараттардан да ажырап қалып жатады. Бұған біз қалай тосқауыл бола аламыз? Ақпараттық қауіпсіздік қаншалықты сақталған елімізде? Енді қараңыздар, интернет алаяқтық тақырыбына келетін болсақ, оның екі негізгі нәрсесі бар. Біріншісі, оны цифрлық гигиена дейді. Ол жалпы былай салыстыратын болсақ, біз далаға шықсақ, әр нәрсені аузымызға сала бермейміз. Дұрыс па? Кір қолмен тамақ ішпейміз дегендей, лас су ішпейміз. Ол да сондай. Әрбір сайтқа кіріп, өзіңнің карточкаң ақпаратын енгізудің қажеті жоқ. Әрбір имейлді ашып, бейтаныс біреуден келген хаттарды оқып, ішінде жазылған нәрсені орындамасаң, алаяқтықтың 80% орындалмай қалады. Жалпы гигиена деген ол әр қазақстандық интернетке кірген кезде өзінің өмірінде қандай гигиена сақтайтын болса, тура солай өзінің гигиенасын сақтау керек. Ол бірінші. Екінші мәселе жалпы техникалық тұрғыдан. Алаяқтықты жүзеге асыратындардың техникалық мүмкіндігін шектейтін құзырлы органдар жұмысын ары қарай да атқара берсе, кейбір алаяқтықтар, мысалы, жүзеге аспайды. Мысал келтірейін. Басқа бір регионнан нөмірізге біреу звондап, мен Каспи банк или Халық банктың қызметкері едім. Осындай біреу сіздің атыңыздан кредит алғалы тұр. Соны тез арада маған ана карточканың паролін бір нәрсесін жібермесеңіз болмайды. Соны мен тоқтатайын деп едім, деп звондап, алаяқтықты жүзеге асыратын болса, басқа регионнан соны болдырмайтындай, мысалы, тосқауыл қойса, құзыретті органдар. Немесе ондай, міне, болып жатқан кезде, белгілі бір құралдардың көмегімен, мынандай-мынандай жерде генератордың көмегімен біреу звондап жатыр. Ол ешқандай құпия емес. Алаяқтар өздерінің нөмірлерінен звондамайды. Олар интернетте орналасқан арнайы программаның көмегімен өтірік нөмірден звондайды. Сосын артынан осында алаяқтыққа жұғынған адам қайтадан нөмірді терсе, өзіңізге ақ түсуі мүмкін. Неге звондайсың дейді? Анау қайда? Сіз білмейсіз, мүлдем білмейсіз. Неге десеңіздер, ол сіздің нөмірден ешкім звондаған жоқ. Алайда мынандай қоңырау шалынған кезде сол қоңырау дәл өзіңіздің нөміріңізден келіп тұр ма? Тіркелген сим-картаның нөмірінен. Немесе интернет бағдарлама келіп тұр ма деген ол техникалық мәселе. Осындай техникалық мүмкіншіліктерде жауап тұрса уақытылы, сонда алаяқтықтың енді көлемі өзгереді, төмен түседі. Бүгінгі таңда мектеп бітірушілердің жалпы IT саласына қызығушылығы қандай? IT мамандықтарын болашақтың мамандығы деп айта аламыз ба? Айталамыз. Неге десеңіздер, мен мынандай мысал келтірейін. Былтыр деген біздің университетке документ тапсырған түлектердің, мектеп түлектерінің саны 6000-ға таман еді. 5900-дан аса түлек документ тапсырды. Соның 1954-і ғана оқуға түсті. Яғни қызығушылық бар. Жалпы Қазақстан бойынша IT бағыты лицензиясын алған 80-нен астам университеттің бәріне балалар түсуде оқуға. Дегенмен, мынандай мәселе туындап жатыр. Өзіміздің университетпен енді айта берейін, қазіргі таңда таза IT маман емес. Мысалы, журналистика маман, но бірақ IT мамандығын екінші мамандық болып алғандардың саны өсуде. Біздің университетте digital журнализм дейді, яғни журналистика бар. Кәсіпкерлік мамандығы бар, менеджмент мамандығы бар, мемлекеттік басқару бар. Дегенмен ол таза мемлекеттік басқару емес. Ол бір жағынан мемлекет басқару жағынан оқыған, және екінші жағынан айтишник болып шығады дағы. Ертең елімізде 90 мың мемлекеттік қызметкер бар. Соның арасында қосылғанда осы біздің жұмыс жасап жатқан e-gov-тың қасына тағы қандай сервисті
автоматтандыруға болады. Оны қалай жасау керек, программистке не деп айтам, оның жауабын не деп түсінем, деп түсінетін маман. Тура сондай журналистіміз да шығады, бизнесменіміз да шығады, ертен кәсіпкерлікті меңгерген менеджеріміз да, кәсіби менеджер шығады. Сонда мен айтайын дегенім, юриспруденция да сондай, криминалистика да сондай. Ертен полицияда жұмыс істейтін қызметкер IT-ді жақсы түсіне ма? Осында алаяқтықтың қалай жасалған, қалай орындалған, оны қалай төтеп беруге болатын білетін мамандар керек. Сол себепті ол тек таза IT-шниктер ғана емес. Ол жалпы білім деңгейінде мектептен бастап университетте әр кәсіпке IT-дің элементін енгізу керек деп санаймыз. Дәл осы мамандықтарды, IT саласына қатысты мамандықтарды меңгерудегі тіл білудің маңыздылығы қандай? Өйткені бұл тіл шет тілмен өте тығыз байланысты мамандық. Енді өкінішке орай, енді жасырмасақ та болатын шығар. Жалпы IT жағынан сапалы және енді-енді шыққан әдебиет болсын, басқа тьюториалдар болсын, ана интернетте шыққан ақпарат болсын аздау. Себебі оның аударудың мәселесі бар, оның тек қана қазақ тілі емес, тура сол орыс тілінде де сондай. Оны аударғанша ол ескіріп қалады, керек болмай қалады кейбіреулері. Сол себепті алшынша білген абзал. Осында IT саласында өзекті маман болам деген адам енді алшынша сөйлеу керек те, жазу керек те. Біздің университетте мысалы 3 жылдық бакалавриат, яғни 4 жыл емес, 3 жыл оқытамыз. Оның бір жағынан IT деген қарқын дам жатыр, өздеріңіз білесіздер, оны 4 жыл оқитын болса, 5 жыл оқитын болса қалқала деген болады. Ол 3 жылда бітіріп, 1-2 тек қана ағылшынша сабақ береміз. Оны соншалықты Қазақстан тарихының өзін ағылшынша береміз. Неге десеңіздер, оның артынан бала деген интернетке барып қиналмай, ағылшынша енді-енді өзекті шыққан мақалаларды, андай курстар болса, курсқа қатысып, видео болса, видео көріп үйренеді. Білім алу қазір деген сондай болып кеткен. Ол таза кітаппен оқып, мамандықты меңгерем, жақсы маман болам деген ол өткен заманның талабы. Бүгін деген ол тез-тез үйрен-бүйрен барып жұмысқа кірісу, уже осы біздің бүгінгі күннің талабы болып кеткен. Жарайды, IT маманы оқып шықты, білім алды, қолында дипломы бар. Ал біздің елімізде оларға арналған жұмыс бар ма? Неліктен көптеген жастар қазір шетелді аңсайды. Шетелде жұмыс істегісі келеді, шетелде өмір сүргісі келеді. Бізде дәл ондай мүмкіндіктер бар ма? Өзінің жаңағы шығармашылық қабілетін, өзінің мамандығын сүйіп жасайтындай. Енді қызық болғанда, жалпы біздің HR агентствалары дейді, мысалы Headhunter деген сияқты. Олардың санауы бойынша Қазақстанда IT мамандығы бойынша оқитын студенттердің саны вакансиялар санынан кем. Демек, жалпы жұмыс деген толып жатыр. Ал жалақы жағы енді басқаша. Неге десеңіздер, енді Америкада тура біздікіде дефицит. Европада тура біздікіде дефицит. Вакансиялар көп, но бірақ олар доллармен төлейді. Біздің бала бараттағы ол сайтты Қазақстанда жасы 200 мың теңге алады дейік. Америкада жасы тура сол сайтқа там, 1 000 000 теңге алады дейік. Шын енді конкуренция басқаша ғой. Бірақ та біздің бүгінгі қазақтың жастары осындай мобильность бар болғаннан кейін, яғни бәрі онлайн жұмыс жасай береді, контракт деген контракт, ол ақша деген доллармен, евромен төленеді. Біздің студенттердің өздері екінші курста Европадан жұмыс тауып, Қазақстанда код жазады дағы, зарплатасын Европада. Ондайлар да бар. Біздің түлектеріміз бар ондай жүрген. Кейбір компанияларымыз солай жұмыс жасайды. Мысалы, Алматы қаласында Алем Ресерч деген компания бар. Олар таза Америкамен жұмыс жасайды. Күндіз таңертең жұмысқа келген кезде бір хабарласады американецтерді. Американецтерді кеш уже жұмыс бітіп бара жатыр. Олар бір тапсырма береді. Біздікілер күні бойы соны орындайды дағы. Кешке звондаған кезде олар жұмысқа енді келеді. Сонда Америкадағы орналасқан фирманың жұмысы 24 сағат тоқтамайды. Күндіз Америкада отырған мамандар жұмысты жасай береді. Сосын кешке қазақтарға тапсырады дағы, Алматыда орналасқан компания оны Америкада бәрі ұйықтап жатқанда біздің күніміз
жүргенде орындайды. Сосын кешке американецтарға тапсырады тағы, өздері барып демалып ұйықтайды. Сонда олардың жұмысы 24 сағат жүре береді. Біздің қазақтар енді осындай кәсіпке кіргеннен кейін американский доллармен ақшасын тауып, осы жергілікті экономикаға ақша келеді. Түсінікті. Сондай-ақ, мынау қазіргі таңда онлайн түрде несие алуға, жеңіл ақшалар, пайыздық ақша деген нәрселер өте көп, жарнамалары сайрап тұр. Бұл жөнінде не айтар едіңіздер? Бұл да бір интернет алаяқтардың торына түсіп қалудың бір жолы емес пе? Өте қолайлы болғанымен, бұл жерде де ақпарат бар, бұл жерде де адамның жалпы ақпараты бар дегендей. Жалпы бұл сұрақ, бұл мәселе, былайша айтқанда, ол IT-дің мәселесі емес қой. Ол IT-ді қолданудың мәселесі. Яғни ол адам баласына байланысты. IT-дің өзі мүмкіншілік береді. Екі апта емес, 20 секундта орындайтындай. Ал оны кім қалай орындайды, кім қалай пайдаланады деген, ол жалпы өзіміздің мәдениетімізге байланысты. Өкінішке орай, мәдениеті қалайтысын бекен, өзгеше адам, оны өзгеше пайдаланады деп айтайықшы. Сонда ол, мысалы, ол кісіге зияны тиеді, сонымен оны артық ақшаны бермей, артынан талап етпей жүре берейін десе, адам деген өзінің мәдениетіне байланысты жүре береді. Ал басқа біреу, әркімге кредит беріп, артынан ақшасын тартып алсам десе, барып тартып алады, не істейміз. Ол өте күрделі мәселе, бірақ ол IT-ға қатысы жоқ. Ол адамның IT-ді пайдаланудың сұрағы. Бұл әрине цифрлық сауаттылыққа келеді ғой. Ол да цифрлық сауаттылыққа бір жағынан, екінші қаржылық сауаттылық. Ол цифрлық сауаттылық деп айта алмаймын, 100% емес. Интернет алаяқтарға тап болған адам ең алдымен не істеу керек? Полицияға хабарласу керек. Қазіргі таңда біздің ішкі істер министрлігінің құрамында және оның департаментінің құрамдарында интернет алаяқтықпен күресетін департамент бар. Және де ол отдел по борьбе с киберпреступностью дейді, яғни ол тек қана алаяқтық емес, жалпы буллинг дейді, кісіні өлімге дейін апару, суицидқа апару деген сияқты нәрселермен айналысатын жаман мамандар бар. Әдейі оқытылған мамандар. Сол себепті алдымен барып сол полиция хабарласу керек. Полициялар біледі, олар заңды түрде соны тергейді дағы, артынан сәйкесінше өздерінің жұмыстарын жүзеге асырады. Интернеттегі қауіпсіздіктің ең негізгі 5 ережесін атап айта аласыз ба? Қауіпсіздіктің ережелері ма? Енді біріншісі сол цифрлық гигиенаны сақтау керек. Яғни қандай болсын сайтқа кіре беріп, неше түрлі имейлдарға жауап беруінің қажеті жоқ. Оны тек қана өздеріңіздің білетін, сенетін, жалпы Қазақстан бойынша белгілі сайттарды қолданған абзал. Ол біріншісі. Екіншісі, қазіргі таңда интернетте анонимность дейді, яғни әркім кіріп, әр нәрсені жазады, кейде басқа адамның намысына тиеді, кір кетіреді атына. Сондайға сенбеу, төзу деген сияқты. Неге десеңіздер, ол бұрын деген адамның бетін көргенде сөйлеу бір. Ал интернетте танымайтын адам туралы айту деген екінші нәрсе. Ондай неше түрлі сөздер батуыда мүмкін, жүрегіне батады, адамның көңіліне батады. Соны тыңдамай, көңіл бөлмей жүре берген жақсы. Неге десеңіздер, ол неше түрлі нәрселер болады. Ол екінші нәрсе. Үшінші, жалпы қауіпсіздік жағынан қазір мұнандай проблем бар, интернет арқылы әсіресе жастар татысады бір-бірпен, шынай дүниеге шығып кездеседі. Ол кейбір азаматтар дейік, пайдаланып, басқа бір өзінің арам ойларын жүзеге асырады. Ондайдан аулақ болу керек, әр нәрсеге сене бермеу керек, әр көпке сене бермеу керек, интернетте ондай проблем бар. Үшіншісі, жалпы ол енді балаға қатысы бар. Интернетте
сауаттылыққа қатысы жоқ, это айтиға жалпы сала ретінде қатысы жоқ, но бірақ балалардың омыртқалары қисаят, көздері өлмей қалады. Иә, жалпы оны 15-16 жасқа толмаған балаларға бір шектеулерді қойып, алаға шығарып, доп ойнатып дегендей бір шектеулерді қою керек. Қанша дегенмен ол өзіміздің балаларымыздың денсаулығы ертең кәмелетке толғаннан кейін өзі біледі. Оған дейін ата-анасы, жақындары, туыстары қарау керек, енді өзінің физикалық қабілетіне байланысты ғой. Шектеу болу керек. Шектеу болу керек. Мынандай мысал, біздің университетте военный кафедра бар. Әскери кафедрада сержанттық және офицерлік составты дайындайды. Проблема омыртқалары қисық, плоскостопиясы бар, көзі көрмейтін балалар көп қазіргі таңда. Даже кейбір құзыретті органдар, мысалы, денсаулыққа қарайтындары, комиссиялар барлар, бұрын деген минус 3 несі, көру қабілеті төмендеген кісілерді, азаматтарды жұмысқа алмайтын. Қазір уже минус 6-ға дейін рұқсат берген, неге десеңіздер, жалпы Қазақстанның жастарының арасында дәу, нардай жігіттеріміз бар, но бірақ біреуінің көзі көрмейді, екіншісінің аяқ жүрмейді деген сияқты, үшіншісінің омыртқасы қисық. Сол себепті вообще денсаулығы енді нашарлап бара жатыр. Оны там біз көріп жүрміз, күнде біздің проблемамыз сол. Армияға да көбінің бармауының себебі де сол. Ертең прокуратура, КНБ-ға жұмысқа кірем дегендердің кіре алмайтыны да содан. В общем, проблема бар енді. Және енді соңғысы, жалпы интернетті, IT-технологияларды қолданған кезде позитивті қарау керек. Оның бәріне неге десеңіздер, ол әр нәрседен қорқа берсең, біреу менің данымды ұрлайды, ақпаратымды ұрлайды, біреу менің ана номерімді ұрлайды, мына номерімді ұрлайды дей берсеңіздер, ол қорқа бересің. Және де ол деген ақпараттық технологиялардың қолданылуын шектейді. Ол бәрібір келеді. Келешек деген бүгін уже болып кеткен нәрсе Қазақстанда. Қазақстанда IT жағынан келмеген технология жоқ, былайша айтқанда. Дүниежүзінде кездесетін технологияның бәрі бар. Жалпы оны қолдану біздің проблема болып тұр. Неге десеңіздер, адам деген қорқады, білмейді, түсінбейді. Сол сауаттылықты көтеру бірінші жағынан оны ешкім үйретпейді қазіргі таңда. Неге десеңіздер, оны өзің шұқып көрмесең, үйренбейсің. Үйренгеннен кейін уже тастай алмайсың. Тәуелділікті туындатады, иә? Енді ол да бар. IT мамандығына түскісі келетін, жалпы кез келген талапкер, түлек, қандай қасиетке ие болу керек, шығармашылық басым болу керек пе, әлде техникаға, технологияға бейім болу керек пе? Ешқандай шектеу жоқ, оны кез келген адам меңгере алады. Жалпы өзінің жаңағына айтқандай, жалпы оң көзімен қараса, сол жетеді. Оқысы келсе, оқиды, меңгереді, келмесе оқымайды. Басқа ешқандай шектеу жоқ оның арасында. Неге десеңіздер, IT мамандардың арасында ондаған кәсіп бар. Ол міндетті түрде тек қана веб-сайтты жасайды, қолданбаны жасайды деген шектеу жоқ арасында. Оның біреуі кісілермен кездесіп, requirement capture дейді оны ағылшынша, яғни қажеттіліктерін жинайды. Жұмысы сол. Екіншісі сол қажеттіліктерді алады да қосымшасын жазады. Үшіншісі оны жазып біткеннен кейін администратор болып жөндеп отырады. Қазіргі таңда мысалға SMM, SEO, таргет деген сияқты таргетолог мамандар өте сұранысқа ие. Болашақтың мамандықтары деп бұл саланы айталамыз ба? Өйткені дәл осы мамандықтар 5 жыл бұрын, 4 жыл бұрын тіпті біздің елімізде өзекті емес еді. Ал қазіргі таңда өте сұранысқа ие. Және сауаттысы да бар, сауатты жоқтар да бар, дәл осы саламен айналысып жатыр. Енді ол табиғи процесс, былайша айтқанда. Неге десеңіздер, ол жаңа мен айтқан менеджер плюс IT, журналист плюс IT, құрылысшы плюс IT деген мамандықтардың біреуі ғой. SMM деген ол бұрынғы ана газет журналмен үйді аралап сат жүрген кісі ғой. Қазіргі таңда оның кәсібі Инстаграмға ауысты, Фейсбукке ауысты. Но бірақ шұқып көрсеңіз, ары жағында сол сату мақсаты, сол баяғы сату.
Ол да сондай. Ол өзгере береді. Ал әркімнің қолынан келеді, келмейді деген, оны оқытпағаннан кейін, ол кәдімгі профессия болмағаннан кейін, әркім өзінің қабілетін көргісі келеді. Алғыс айтамыз. Алтын уақытыңызды бөліп, студиямызға келіп, дәл осындай маңызды ақпараттармен бөліскеніңізге. Қымбатты көрермен, осымен бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Аман сау болыңыздар.